Армысыздар агайын. Энергия үнемдүү жана энергия тийимдүүлүктү арттыруу маселесин талкаламакбыз. Мейманыбыз Казакстан Республикасы Инвестициялар жана Даму Министрлиги, Индустриялык даму жана өнөркөсүптүк каупсуздук комитети төрагасынын орун басары Максут Кутумулу Ордобаев. Кош келдиңиз. Ал көрөрмөндөр, сиздерге айтайын дегеним, биздин телефонубуз байланыштагы 55-37-10 сурактарды коюуга толуктай мүмкүнчүлүктөрүңүз бар. Максут Кутумулу, мына сурак коярдын алдында мен бирге бир сизге бир эске түшүрөйүн деп отурмун бир нерсени. 90-жылдын ортосунда сиз Кентау калаасынын акими болдуңуз. Сол кезде осындай маселе турду ма биздин алдыбызда? Ол кездеги бул маселе турган жок. Өйткени ол кездеги жагдай башкача болатын. Ол кездеги эртең күнүбүз эмне болотун билбейтин жагдай. Экономиканын жантайып жаткан кези. Бюджет жок, экономика жатыр, калктын жагдайы мүшкүл. Күндү санап, саат санап отургатын жагдай ал кезде. Оган азыркы эми жагдайыбыз көк менен жердеги жагдай. Азыркы жагдайыбыз. Сол кезде биз ойлодук го, осындай дарежеге жетебиз деп. Айттыңызсыз. Иә. Бул кезде эч ким аны болжом болду, бираз багыттар болду, бирок дал осындай жетистикке жетип, осындай күнгө жетип отурабыз деген шындай сөз ой болгон жок. Мен баягыда осыдан 1-4 жыл бурун эл басына бир барганда айткам, Турсунайбышы, сиз дагдарыш дагдарыш дейсиз. Ондай дагдарыш баягыда биз өткөн жокпуз ба деп. Жана эске алган 90-жылдын ортосун. Дурус айтасыз. Бүгүн шүкүр деп айтууга болот го. Дурус айтасыз. Ал энди мына Елбасы Нуртан Назарбаев 2008 жылы өзүнүн жолдоосунда элдин энергия сыйымдылыгын 10% төмөндөтүү тууралуу тапшырма берилген. Сол кезде 2009 жылы сиздер заң түшүндүңүздөр менин эсимде бар. Жоган бир аз депутаттар каршы болгон кездерде болду. Эсиңизде го? Эсимде. Ал бүгүнкү күндө биз осы 10% жеткен жокпуз ба? Сурагыңыз заңды дұрыс сұрақ. Тағы да еске аламыз. Онда 2008-2009 жылдағы дағдарысты экономикалық, әлемдік дағдарысты. Әлемдік дағдарыстан шығу үшін біз үдемелі индустриялық бағдарлама қабылдадық. Оның нәтижесін өздеріңіз жақсы білесіздер. Сол дағдарыстың кезінде елбасының тапсырмасы болды. Экономиканың алдында энергия үнемдеу мәселесін 15-ші жылға дейін болмағанда 10%-ке, 10%-ға, 20-ші жылға дейін 25%-ға азайту деген мәселе болды. Ал енді кейінгі бағдарламалармен тағы да толықтырсақ, 50-ші жылға дейін 2 есе азайтуымыз керек деген мәселе қойылды елбасымызбен. Ал енді сіздің сұрағыңызға көшсек, 2008 жылы мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру мақсатында біраз бірқатар жүйелі жоспарлар іске асырылды. Оның тетіктері құрылды. Бірінші айта кететін мәселе жаңа заң қабылданды энергия үнемдеу бойынша. 12-ші жылы 13-ші қаңтарда қол қойылды. Ол заңымыз сол жылы шілде айынан бастап іске асты. Сол жылы біз кешенді жоспар қабылдадық 12-15 жылға арналған энергия үнемдеу жөнінде. 2013 жылы энергия үнемдеу 20-20 деген бағдарлама қабылдадық. Соның бәріне іске асыру үшін 22 нормативті құқықтық актілер бекітілді. 22 нормативті құқықтық актілер бекітілді. Ал енді өңірлерге алатын болсақ, 16 өңірлік бағдарлама қабылданды барлық региондарда, өңірлерде. 5 салалық бағдарлама қабылданды. Бұл сала әр салаға байланысты, жаңағы ауыл шаруашылығына дейін, жаңағы көлікке дейін, мысалы коммуналдық шаруашылыққа дейін сондай сала-саламен 5 бағдарлама қабылданды. Сосын Самұрық-Қазына деген компанияның өзінің жаңағы еншілес компанияларының бәріне энергия үнемдеу бойынша бағдарламалар қабылданды өз алдына. Сондай-ақ 13 жылы біз энергетикалық тізілім деген заңға байланысты үлкен бір нормативтік түсінік енгіздік. Оның нәтижесі не үшін жасалды? Не үшін жасалған нәрсе дейсіз ғой? Ол тізілім деген
жиынтылған, жаңағы жиылған ақпарат. Энергия тұтынушылардың ақпараты, толық пен ақпараты. Ол қандай жаңағы тұтынатын барлық құралдардың бәрін айтылады. Мөлшемі көрсетіледі. Оның жаңағы жағдайы көрсетіледі. Энергия үнемдеу бойынша жағдайын сарапталады, талдалады. Сөйтіп сол тізілімге енген компаниялар аудиттің арқасында өзінің бағдарламасын жасайды 5 жылға. Соның тағы да айта кететін бір, сол тізілімнің бүгінгі күнгі заң тұлғалардың саны 14,566 болды. Бүгінгі бұл тізім деген бұл субъектілер ғой, субъектілер, иә. Бұлар субъектілердің тізілімі, бұл жаңағы мемлекеттік жаңағы тізілім, энергетикалық тізілім. Өз бойынша әр мекеме сол тізілімнің жаңағы субъектісі болып есептелінеді, кіреді. Сол кіргеннен кейін міндетті түрде ол аудит жасайды. Аудит жаңағы толық сараптама жасап, оларға жаңағы тапсырма бергендерге өз ұсыныстарын береді. Ұсыныстарының арқасында олар бағдарлама жасайды. Бағдарлама бекітеді, сол жаңағы мемлекет тізіліміндегі субъектілерді үкімет қадағалайды. Жаңа бағдарлама орындалып жатыр ма, орындалмай жатыр ма, соны қадағалайды. Ал енді қазір сол 50 ірі субъектілер жаңа тізілімнің, қазір біздің жалпы энергия тұтынуымыздың 30% қамтамасыз етеді қазір. 30%? 50 мекеменің өзі, ең ірі мекемелер. Сонда сіз қай мекемеден айтасыз ірі деп? Мысалы, мынау ArcelorMittal, Казцинк, NRC, алюминий, сосын кейін мынау үлкен жаңағы біздің өзіміздің жаңағы энергетика саласындағы мекемелер, олар өте үлкен көлемде жаңағы тұтынады энергияны. Соларға, именно соларға байланысты бұл жасалынған нәрсе. Өйткені оларды қадағаламаса, жағдайын ешкім білмейді. Біз енді оны тізілімге ілгесін, міндетті түрде тексереміз, қадағалаймыз. Соның нәтижесінде, қазір енді тағы да айтып кетейін, ары қарай 7 ғылыми орталықтар енгізілді, 18 оқу орталығы ашылды. Сонымен қатар бізде энергия үнемдеуді дамыту институты құрылды осы мәселеге байланысты. Негізі сол жаңағы ғылыми зерттеу жасайды олар, иә? Ғылыми зерттеу жасайды, олар сосын талдайды дағы ұсыныс жасап отырады. Сол жаңағы біздің тізілімді қадағалап отыратын өз оператор дейді бізде, сол институт ашылды қазір. Енді кадрлар дайындау мәселесі өзіңіз білесіз, ол кадрсыз ешқандай мәселе шешілмейді. Сол қазір кадрлар дайындайтын біздің мемлекетте бірнеше институттарда қазір біздің энергия үнемдеуге байланысты мамандықтар ашылды. Жалпы айтқанда көп тірліктер жасалды. Енді сол 14-ші жылдың қорытындысын айтатын болсақ, қазір бізде жаңағы жалпы энергия сиымдылығы 18.6 бүтін пайызға қазір төмендеді. 18.6 пайыз, иә. Сонда біз орындадық па сонда елбасының тапсырмасын? Біз 10 пайызға деп отырдық қой біз. 10 пайызды біз 13 жылының аяғында орындадық. 13 жылы біткен кезде 14 жылы 13-те 10-5 пайыз болған. Иә, онда мәлімет жоқ. Қазір 5%-ға, 4,5-5%-ға тағы да көбейді. Сол үшін біз қазіргі елбасының тапсырмасын орындап келатырмыз. Алдын ала өте үлгері көрсеткішпен орындалып келатсақ деп айтады. Ал бұл үнемдеудің арқасында біз не пайда таптық? Сол айттыңызшы. Ал енді бұл станциялар азайды ма? Болашақта біз станция салмаймыз ба? Әлде болса да энергия тапшылығы бар ма, жоқ па? Оны істеп мына оңтүстік облыстарда жағдай қалай деген. Бұл мәселеге былай қарау керек. Әр мекеменің өзінің өнімі бар. Өнім, әр өнімге өтілім деген болады. Соған 100 сағат шығарса, сол энергияға 150 сағат шығады. 200 шығару мүмкін, 300 шығару мүмкін. Иә. Ал енді энергия сиымдылығын алатын болсақ, біз мынау батыс елдермен, мынау Японияға қарағанда, Южный Кореяға қарағанда, мысалы Германияға қарағанда біз 7-8 есе соны дамытуымызға болады. Біз қалып келе жатырмыз. Әр өнімге алғанда,
Мисалы мынау металлургияны алыңыз, өндірісін, көрнекті металлургиялық комплексті алыңыз. Одан кейін мынау жаңағы нағыз өндіріс промышленность, мына цинк, алюминий, әр қайсының шығаратын бір жаңағы көлемге шаққанда өзінің өнімінің нормативі бар. Сол нормативке шаққанда біздің қазіргі экономикамыздың жағдайы әлі мәз емес. Bizim rezerv var diye söylüyorum. Әлеуетіміз көтеге үлкен. Қазір сұрақ бар екен. Өлген арқа жалғастырайық. Хорошо. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Ерекел мырза. Иә. Мен сізге бір сұрақ қойсам, не сұрақ болсам мен дедім. Ал жақсы. Тыңдасаңыз. Жақсы. Айтайын дегенім, айта берейін бе? Айта беріңіз. Айтайын дегенім, мына біздің Ұлытау ауданы Қарағанды облысында Бұрын күлі мына фермерлік крестьянский хозяйство 48-50 крестьянский хозяйство болған, қазір енді 20-ның үстінде ғана фермерлік хозяйство болды, қазір қалды. Бұларда основной жарық жоқ. Бір-бірінен арақашықтығы 5-10 шақырымда орналасқан крестьянский хозяйстволар ғой. Иә, иә. Олар қыс айында таза бір-біріне қатысып былай тұрсын, зорға күнін көріп отыр қазір. Енді қалған сол малды да бәріне тастап, қалған шаруашылықтағы адамдар кетіп қалуы мүмкін, кету қалаға өзгеріс көшіп жатыр. Жастар ғана қалған, енді жастардың өзі сол кетуге ыңғайланып отыр. Осыған енді сізден сұраймын, мереке мырза. Сіз енді осыны депутаттарға бір құлақ қағыс қылсаңыз, осы бізге келешекте осыған не тоқтатылып, не мынау солнечный батарейка арқылы қойып беру жөнінде бір ықпал жасасаңыз. Сонымен сізге рахмет, бірақ менің өтінішім сізге, маған бір жазып беріңізші соның барлығын енді. Қай аудан, қай облыс, Қарағанды облысы, Ұлытау, жақсы, рахмет сізге. Бірақ сонда да сіз естіп отырсыз ғой, осы мәселеге тікелей байланысты болмаса да, бірақ жеткізуге болады ғой. Оны сізге жасырмай айтайын, көптен бері күткен энергетика министрі ашылды ғой енді. Ашылды, иә. Осыған байланысты шығар деп ойлаймын енді. Енді бақылау жағынан да сіз жауап бересіз ғой осыған да, бақылау жағынан да. Біз енді үнемдеу жағына жауап береміз. Үнемдеу жағына. Бірақ негізі бұл мәселе энергетика министрінің құзырындағы мәселе. Олар дамытуға, өндіруге талпынады. Біз үнемдеуге талпынамыз. Ал негізі бұл мәселе ол әр өңірдің өзінің жоспарының ішінде бар. Ол ешқандай ауыл Қазақстанда ана бағдарламадан қалған ауыл жоқ, тыс қалған ауыл жоқ. Су сияқты бұл мәселеде бәрі жерде тұрған мәселе. Оны енді мен де өз жағымнан ықпал жасауға тырысайын. Өйткені осы жігіттер, коллегаларым бар. Оларды сұрастырып, Ұлытау ауданының жаңа ауылдың несін кеңсесіне жазып алайын. Мен жағдайын білейін. Жалғастыра әңгімемізді. Үнемдеу жағына байланысты. Иә. Енді сол ары қарай жалғастыратын болса, жаңа мен айтқан мәселем энергия аудит жүргізу мәселесі бізге қолға алынып жатыр қазір. Бұл не үшін жасалады? Жаңа айттым, егерде біз сол энергия аудитті енгізбей, жаңа тізілімді енгізбей, жалпылама былай бағдарламаны қадағалаймыз деп айтсақ, ол енді іске аспайтын нәрсе болар еді. Сол үшін біз бұл енді әкімшілік бұл бір не болғаса да, жаңа әкімшілік енді рычаг дейді ғой, административ. Бірақ бұл өте нәтижелі, нәтижені беретін бір бағыт болып есептелінді. Соған байланысты жаңа мен сізге айттым, бүгінгі күні енді 5000-нан артық ірі кәсіпорындар заңға байланысты қазір аудит өту керек. Біз мына жаңа заңды енгізгеніміз 12-ші жылы енгіздік. 3 жылға мерзім бергенбіз. 3 жылдың ішінде ең жаңа ірі мекемелер сол аудит өту керек, сөйтіп жоспарын құрып, жаңағы соны орындау керек деп сондай талап қойғанбыз. Қазір енді кеше осы өздеріңіз білесіздер, біз мынау жаңа бұл заңға тағы да өзгерістер енгіздік. Иә. Yeah. Ол өзгерістерге байланысты қазір біз ол жаңағы жалпы дара жаңағы предпринимательдер дейді. Енді предприниматель мен жаңағы кәсіпкерлерге тағы да бір жылға уақытын созып жатырмыз. Бұл бірінші первичный аудит дейді. Обязательно өту керек. Оны міндетті түрде өту керек. Соны бір жылға создық. Одан кейін біз енді оларға сіздер мерзім бердіңдер ғой, дайындалуға, солай ма? Тағы да бір жылға мерзім бердік. Сөйтіп 16 жылдың шілдесіне дейін бұлар
5000 oyak bayağında ol toştun sanın keyin aytam sol mekemeler bizge mınav önümdüğü meselesine körsötkiçterge negizi jalpı ekonomikaga ıkpalı jaŋgırtuuga ıkpalı tüsöt mekemelerdi sonday kadagalaudun josparına engizip koyduk. Al endi kazır bugünkü jaŋagı mesele koyulgan sizin sorağınızga baylanıştı aytılgan mesele aytsak onun негизги жоспардын бәрі орындалып келе жатыр. 3000-нан артық жаңа нормативтік норматив қабылдадық. 3000-нан артық. Сол осы мәселеге байланысты. Оның бәрі қадағаланып, егер де іске асатын болса, біздің экономикамыз әртүрлі салаға байланысты ғой бұл. Бәрі салаға байланысты. Қазір тағы да телефон сұрақ берген дұрыс әрі қарай жалғастырайық. Тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум. Уәлейкумсалам. Мен көз қарас қонағына қояйын деп едім сұрақты. Энергия үнемдеу туралы ғой. Иә. Біз мына Балқаш қаласынан Қарағанды облысынан телефон соғып тұрмын. Жүнісұлы деген азамат. Мына қаланың маңында жер үйлер бар. Ол да металлургтер, бір зейнеткерлер, еңбек сіңген адамдар тұрады. Ал енді осы үйлерді қазір тоқ көзімен неше түрлі жасап алып жылытып жатады. Сосын электрокотол дегенді қосып жатады. Соның әсеріне кытыпылардың нелері жаңағы тоқ көзі істен шығып жатады. Егер де осыны жылу көзіне қосса, жылу орталығына қосса, әлдеқайда үнемді болмас деді деген әңгіме туындайды. Бұны әр жерге де айтып жазып жатыр, бірақ мынау жылу орталығы әлі келмейді деп айтады басшылар. Есесіне қалада күлді жаңа құрылыстар жылу орталығына қосылып жатыр. Сонда мынау қаланың ішіндегі жер үйлер қосуға болмай ма? Осы үнемдігі жасамас. Өте жақсы сұрақ. Қалай қарайсыз сіз осы мәселеге? Бұл мәселеде жаңағы энергетика министрлігінің құзырлығында, одан кейін мынау бізде ЖКХ деген бар, бізде қазір өз ол жаңағы мынау экономика министрлігіне қарайды қазір. Негізі айтылып отқан мәселе орындауға болады. Егер де қуаты жетсе, қуаты жетіп, өздерінің сараптамалары дұрыс болып шығатын болса, есеп дұрыс болатын болса, жаңағы бірақ үнемдігі қуат, электр қуаты үнемдігі толықтай мүмкіншілік болады. Өте мүмкіншілік жақсы болады. Ол бізге ол ойлы болады. Үнемдігі жаңағы жоспарларға кіргізіп, үнемдігі оның жаңағы показательдерін алуға оңай болады. Ал негізі ол енді жоспардағы жаңағы Балқаш қаласы болатын болса, ол Балқаштың да өзінің жаңағы даму бағдарламасы бар, оның ішінде бар ғой деп ойлауға болады. Өйткені олардың бәрі ондай мәселе тыс қалмайды. Негізі энергетика саласына келетін болса. Жаңағы неге байланысты, мәке, нормативке байланысты. Иә. 3000 нормативті айттыңыз ғой жаңа сіз. 3000 нормативті айттым. Ол енді қазір мысалы ауыл шаруашылығына дейін алайық, ауыл шаруашылығына дейін. Мысалы мынау электр қозғалыстар дейді. Иә. Көлік дейді. Көлік пен электр қозғалыстар деген мынау түсінік бар, электр двигатель дейді ғой. Иә. Барлық салаларда ол қолданады. Бәл салады. Көлік мысалы сосын өндірістің ішінде ол өндірістің. Соған байланысты бізде көп нормативтер бұрынғы совет уақытында қалған, бұрынғы стандартпен қабылданған сондай норматив. Соның бәрі қазір қайта қаралып, қазіргі жағдайымызға сай соны бекітіп қазір жатырмыз. Негізі, конечно, ол барлық саланы қамту мүмкін емес. Бізге жаңағы өндіріс, көлік, мынау жаңағы коммуналдық шаруашылығы, одан кейін жаңағы үйлерде, ғимараттарда, мемлекеттік мекемелерде соны қадағалайтын нормативтердің жаңағы негізгі қағидаларының бәрі қазір қалыптасып бітті деп десек болады. Соған байланысты қазір жұмыстар ары қарай жүріп жатыр. Соны жалғастырамыз. Бақсұт, мен тағы да бір оқығаным, бізде бүгінгі де Қазақстанда бір шаршы метр жер жылыту Финляндиямен салыстырсақ біз 4 есе шығым шығарады екенбіз. Мен бір оқығаным мен. Рас. Ал осыған біз енді бұл мына сіз жаңа үлкен елдерді айтып отырсыз, сөз жоқ мен оған. Осы субъектті сіздер қолдарыңызда. Иә. Мемлекет алса, мына үйлерде осы мәселеде қалай шешуге болады? Ол мәселелерде жаңағы как раз жаңа мен айтқан нормативті стандарттың ішіне кіріп отыр қазір. Ол қазір мынау жаңағы біздің экономика министрлігімізге кіріп кетті ғой қазір енді мынау жылу коммуналдық шаруашылықтарын.
Олардың өздерінің бағдарламасымен қазір өте жақсы, қазір бағытта жұмыс істеп жатыр. Олардың нәтижесі енді көп уақыт ұзалмайды, жақын арада шығады ол болса. Ал енді бәрі сол номатикке байланысты, сосын қадағалап жаңағы үнемдеуге байланысты болады. Финляндияда мысалы 4 есе болса да біз де қалып отырмыз. Германияда мысалы 5 есе қаламыз. Швейцария бар мысалы. Норвегия деген ел бар. Норвегияда біздің жаңағы көрсеткішіміз мысалы энергетика саласын алатын болсақ, тұтынудың почти 10 есе аз бізден. 10 есе. 10 есе аз. Ол жақта да суық біздікінде. Біздікінде, біздікінде осы Астанадан кейін емес. Олардың еще жаңағы одан да суық болуы мүмкін, бірақ олар енді бұл мәселеге 73 жылғы дағдарыстан кейін кірісті. 73 жылғы. Олар? Олар, иә. Япония 73-те кірісті. Жапонияның мынау мысалы тәжірибесі мынау тізілімге енгізгеніміз. Германия сол кезден бастап көшті энергия үнемдеуге. Негізі энергия үнемдеу мәселесі біздің елде енді деді қалыңқырап барып енді. Онда да елбасымыз өзі айтып бұлай бағыт қойып жаңағы нақты мәселені қоймағанда құдай білдіреді ол қалай болатынын. Ал қазір енді мына 7 жылдың ішінде оның үстінде мына үдемелі индустриялық инновациялық бағдарламаның 5 жылдығын есептейтін болсақ біз өте жақсы көрсеткішке жеттік деп есептейміз. Бірақ жұмыс өте көп. Жұмыс өте көп. Біз енді 20-шы жылға дейін қойған өзіміздің мәселелеріміз бар. Оның ішінде жаңағы жылу ғимараттардың жылуы, мысалы жаңағы мемлекеттік мекемелер, оқу орындары, жаңағы коммуналдық шаруашылық мекемелердің объектілерінің, субъектілерінің бәрі осыған ішіне кіреді. Соның бәріне нақты-нақты жасаған бағдарламалар бар. Оның бәрі жаңағы біз 9 бағытта деп айттық қой бағанда. 9 бағытта әр салаға қойылған өзінің пайызы бар, үнемнің көлемі бар, жаңағы физический объем дейді. Соның бәрін жазып жағы белгіленген бағдарламаларымыз бар. Соны іске асырып жатырмыз қазір. Әр өңірге байланысты, әр өңірге байланысты өзінің бағдарламасы, әр салаға байланысты өзінің бағдарламалары. Ал енді осы мінекей мен арнайы әкеліп отырдым үйде мына лампаларды әдейі. Сізге осы тиімділігі туралы айтып берсеңіз. Мына лампа мінекей мынаны кеше осы әйелім сатып алып, біреуі тұрады 2000 теңге. Енді мына жерде гарантия дейді, 3 жылға дейді мінекей. Осы жерде жазылып тұр, 3 жылға гарантия. Оның қандай осы әсері бар? Осыны айтып берсеңіз. Содан кейін бұны сұрап отырған себебімді біреу білсе білер, біреу білмеуі мүмкін көрермендердің. Осыған тоқталсаңыз мінекей. Онда мен сіздің сұрағыңызды сәл кеңейтіп, бір жалпы бір сұрақ бар еді. Мынау қызу лампаларын біз қолдануға қазір тыйым салдық. Заңмен. Иә. Қызу лампалары, иә. Накалимен деген? Накалим, иә. Қызу лампалар мына лампаларға қарағанда 10-15 рет көп тұтынады энергияны. 10-15 рет. Бірақ оның бір жақсы қасиеті бар ғой. Жылу береді ғой. Жылу береді. Ода жоқ ол жылу берді ол. Жылу бәрі жерде сондай ғой бізде. 10-15 рет қымбат болады. Бағасы да, конечно, қымбат қазір. Қазір уақытта қымбат. Бірақ біз бұл мәселені қазір былай шешіп жатырмыз. Өзіміздің өндірістер ашылып жатыр қазір. Қазақстанда қазір 12 заңды тұлға ашылды қазір. 12? Именно светодиод шығарып жатқан. Таразда, Алматыда, мына Астананың өзінде 12. Қазір оның саны көбейіп жатыр. Мына 2000 деп отырсың ғой. Иә. Ол бір күні 1000 болады. Одан кейін 500 болады. Одан кейін 300 болады. Мына лампаның есебіне келеді. Келеді. Өйткені бұл біздің келешек осы. Светодиодқа көшпесек болмайды. Біз мынандай бір сараптама жасадық. Сонда біздің бүгін шығым шығарып, бірақ ертең айдың соңында аз төлейміз ғой, мен түсінемін. Бәрі аз төлейсіз. Аз төлейсіз, одан кейін сіздің жаңағы энергияңызды тиімдайды. Ақшасы болған, бірақ жыл көлеміне санаған кезде сізге 2-3 есе мынау үнемді болады. Жыл көлемінде сіз есептеңіз. Бір-екі жылдан кейін. Иә. Сіз мысалы 100 ватты лампаның тұтынуын есептеңіз, одан кейін мына лампаның кім ақшасын есептеңіз, бәрі мынау лампа жаңағы светодиодты лампа, оның пайдасы сізге 2 есе болады болмағанда. Түбінде. Ал енді біз бұл мәселе бойынша мынау ұлттар ұйымының
бағдарламасын бірге бір зерттеу жүргіздік. Солардың жағы біраз ұсынысымен, солардың жағы қарысымен Ақмола, Шығыс Қазақстан облыстарында 5-6 ауылдарда мектептердің осы мынау қызыл лампаны пайдаланатын, светодиод пайдаланатын жағдайын сараптап келіп, демонстрационно 7 проект жасадық. Тағы да бір сұрақ бар екен, мысалға қатыра. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Алло. Ау, айта беріңіз. Мен мына жеке кәсіпкер едім. Магазинім бар. Инвалид бірінші ұрпағым, зағип. Мені жаңа шөшікке, магазинге шөшікке двойной тариф дейді, күндізгі кешке деген тариф қойып қойған, шөшікпен төлеп жатырмын. Соған бола менен жаңағы монета берет оплата деген светке алдын ала шотқа салып қойды, 40 мыңға таяу ақша. Сол дұрыс дұрыс емес, сол шешіп берсең. Рахмет сұрағыңызға, рахмет. Бұл мәселе енді энергетика министрінің құзырында, бірақ ол шартқа байланысты. Шартқа байланысты. Егер де шартта бұл кісі предоплата жасамайды десе, оның құқығы жоқ предоплата алуға. Оны дұрыс болды мына кісі. Шартпен шарт қараңыз. Егер де шартта предоплата өз берем дейтін болса, бұл кісі міндетті түрде орындап шартқа байланысты төлеу керек алдын ала төлемді. Ал егер шарт ол жазылмаса, по факту дейді. Өндірілген, тұтынылған энергия төлеу керек. Бұл жақсы сұрақ. Барлық жерде заң солай болады. Ол енді бізде 1 минутте уақытыңыз қалды. Жаңағы арқан жалға. Иә, осы мәселені жаңағы айтайын дегенім. Сонда біз мектептерде о біріншіден 11-ші класқа дейінгі балалардың мынау көз көру мәселесін тексердік. Өте зиян. Мынау өз деңгейінде мынау жаңағы санитарлық қағидаларға, нормаларға сәйкес келмеген мынау освещение өте зиян екен балаларға. Білдіңіз бе? Біз соны жаңағы зерттеп 70% дейін үнемдеуін біз таптық. 70-80% үнемдейтін болды. Әр мектепте. Уақытымыз бітіп қалды. Енді айбет бес, мен енді бұл. Енді келесі жолы тағы да бір келсеңіз қалай? Келейін. Осыған байланысты бір мемлекеттік, үкіметтік емес ұйымдарды неге біз қоспаймыз осын? Халыққа түсіндіру үшін. Ол жоспарымызда бар. Рахмет. Жасаймыз. Рахмет. Келесі жүзгенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермен. Сізге көп рахмет. Рахмет. Сізге де рахмет.